қазақтың тұңғыш саяси элитасы, Алаш партиясының ұйымдастырушысы, Алашорда автономиясының төрағасы Әлихан Нұрмұхаметұлы Бөкейханұлының 155 жылдығына орай ұйымдастырылған виртуалды тарихи сағат Алашорданың көшбасшысы. Әлихан Бөкейханов 1866 жылы 5 наурызында қазіргі Қарағанды облысы Ақтоғай ауданында дүниеге келген. Ата тегі Шыңғысханның үлкен ұлы Жошыдан тарайтын төре тұқымы, арғы атасы Сұлтан Барақ. Ұрпақтардың зердесін өшірамас ғасырлар, әрқашанда елдесін ұмытылмас асылдар. Алдарыңызда Әлихан Бөкейхан білім алған орта және жоғары оқу орындары. Әлихан Нұрмұхаметұлы Бөкейхановтың жеке өмірбаянына қатысты тілге тиек етсем. Елена Яковлевна Свистянова жұбайы, ағартушы Яков Сергеевич Свистяновтың қызы. Әкесімен Әлихан Дала уәлеті газетінде танысқан. Қызы Елизавета Смағұл Сәдуақасовтың әйелі. Немересі Ескендір Смағұлұлы Сәдуақасов 1941 жылы өз еркімен майданға аттанып жоғалып кетті. Әлихан Бөкейханұлының саяси қызметі омбыда Халық бостандығы партиясына мүше болған кезден басталды. Әлихан Бөкейханов Ресей империясын қазақ даласын жүргізген, отаршылық саясатына деген өзіндік көзқарасы қалыптасқан, марксизмнің капиталистік қанау тетіктерін ашып берген, экономикалық қағидалармен қаруланған, саяси асырдың күрестің түрлері мен әдістерін үйреніп білген, күрес тартыстың біршама тәжірибесі бар саяси күрескер болатын. Әлихан қазақ тарихындағы тұңғыш саяси ұйым Алаш партиясын ұйымдастыруға кіріседі. Артынша 1917 жылдың желтоқсанында бүкіл қазақтық құрылтайда Алашорда автономиясын құрып, оның тұңғыш төрағасы болып сайланған. Бірақ көп ұзамай жеңіске жеткен большевиктер Алашорда автономиясының жұмысын тоқтатып, басшыларының қолын қазалады. Әлихан Бөкейханов Мәскеуге жер аударылды. Онда 10 жыл бойы үй қамауында отырған Әлиханды 1937 жыл тамызында қайыра тұтқындап, бір айдан кейін жалған жаламен өлім жазасына кеседі. Ату жазасына кесілген Әлихан Нұрмұхаметұлы Бөкейханға қатысты үкім. Түркі халқы үшін түн ұйықтамадым, күндіз отырмадым деген көк түрік қағандары. Мәскеудегі Дон зиратында Алаш көсемі Әлихан Бөкейхан жерленген. Ешкімнің Әлиханға барма сөзі, демеді қандай қазақ, оның мұң көзі. Семей тұрсын жеті облыс барма қазақтан, талассыз жеке дара тұр ғой өзі деп, турай қырып айтқандай, Әлихан ағамыз әрқашанда қазақ жүрегінде жеке дара тұлға болып қала бермек.